Ассаламу алейкум, қадірменді көрермендер. Менің есімім Рауан. Бүгін мен сіздермен бірге Әзербайжан мемлекеті туралы сөз қозғайтын боламын. Сіздер мені көріп жатсаңыздар, лайк басыңыздар, тіркеліп отырыңыздар, бөлісіп отырыңыздар, қолдап отырыңыздар. Ал енді кеттік. Әзербайжан мемлекеті бұл түркі тілдес бауырлас мемлекет болып саналады. Қазақстан мен Әзербайжанның астанасы Баку қаласы. Әзербайжан мемлекеті 1991 жылы өзінің тәуелсіздігін алғаннан бері қазіргі уақытта көптеген жетістіктерге жетіп, дамып келе жатқан мемлекет болып саналады. Тілдері қазақ тіліне ұқсас, өйткені түркі тілдес болғандықтан қазақ тіліне де ұқсас жерлері көп. Жалпы Әзербайжанда тұратын халықтың саны 10 миллионнан асады. Мен осы YouTube каналында Әзербайжан мемлекетінің осы Карабах футбол клубының осы лига чемпионында отырып жатқанына видео түсірген болатын. Қолдап, сол көрші мемлекеттерді шын жүректен құттықтап, қуанып жатырмыз, айтып жатырмын. Енді YouTube каналдан біраз зерттегенім бар. Әзербайжан мемлекетінде өте қонақжай халқы, қонақжай, және де біздің Қазақстанның мемлекетінің бірге сәйкестіктер өте көп. Біздің қазақ елінің өте қонақжай екенін білесіздер. Қонағын құдайдай күтеді, шай береді, палау, бешбармақ береді. Әзербайжанда дәл солай, мысалы, қонағын жақсылап күтіп алады, шай береді, бағанағындай плов, дальма дейді, өзінің ұлттық тағамдарын жайып, жақсылап қарсы алып күтіп алады. Енді Әзербайжан мемлекеті таулы мекен деп саналады. Өте таулы жерлер көп. Әзербайжан мемлекетіне өте қазіргі кезде Баку қаласын, мысалы, кішігірім Дубай деп атайды. Неліктен? Өйткені ол жерде осы мемлекетті даму үшін пәленбай ақша, миллиардтаған ақша құйып, сондай керемет зәулім ғимараттар салынған болатын. Ол жерде ежелгі ғимараттардан көптігін көруге болады. Ежелгі мешіттер де көп. Халқының 98-95% ислам дінін ұстанады, мұсылмандықты. Енді ол Әзербайжан мемлекетінде, мысалы, ағылшын тілінде жақсы сөйлейді. Өйткені орыс тілінде де ол жақта сөйлейтін кісілер бар, бірақ сол Совет одағынан қалған кісілер бар ғой, солар кезінде орысша сөйлегендіктен сол кісілер көбінесе орысша сөйлейді екен. Қазіргі жастар көбінесе өзінің Әзербайжан тілінде және де ағылшын тілінде жақсы сөйлейді екен. Соны мен ақпараттардан білдім. Достар, сіздер Әзербайжан мемлекеті туралы білсеңіздер, Әзербайжан халқыны көріп жатқан болсаңыздар, мынау YouTube каналыма тіркеліңіздер, лайк басыңыздар. Мен сіздерді жауап беремін сіздерге. Тағы да қандай видео түсірсем болады, жазыңыздар. Барлықтарыңызға сәлем. Барлықтарыңыз аман болыңыздар. Ассаламу алейкум.